Ел мақтаныштары облысымызға оралды. Рио олимпиадасында топты жарған Жазира Жапарқұл мен Отгонцеце Галбадрахты жерлестеріміз қошеметпен қарсы алды. Шашу шашылып, жырда айтылды. Апырғысқа да шықпаймын деп, әзім депті, ойынға бар сенімді арды балар. Аруғыз уәдесін беріп жатыр, бұйыртса Токиодан алтын алар. Жүлде бермес кәрсіпке Қытайының бар алдының Жазира тарды балар. Атлетикадан күміс медаль есі болған Жазира қолдау көрсеткен оңтүстік жұртшылығына алғысын білдіріп, Токио олимпиадасында алтыннан алқа тағамын деп уәдесін де берді. Сіздерге зор денсаулық, қажымас қайрат, әрқашанда бақытты болыңыздар, дендеріңіз сау болсын. Осылай спортсмендерге только қолдау көрсетіп, жанкүйер болып, әрқашан сенім ата біліңіздер. Сіздерге үлкен алғысым шексіз. Монгол қызы Отгонцеце қазақ тілінде сөйлеп, жиналған жанкүйерлерді таң қалдырды. Облыс әкімінің атынан алғыс хат та тапсырылды. Сіздерге үлкен рахмет. Олимпиада медалі менің арманым, алған жеткеніме қуаныштым. Барлық жағдай жасап, қолдау көрсеткен сіздерге, бүкіл қазақ елі үшін жүректен алғыс айтамын. Жеңіс оңай соққады. Одан бөлек біздің 17 жасар Сабина қарындасымыз да жақсы өнер көрсетті. 12-ші орынды иемденіп отыр. Қазақстанда тарихында тұңғыш рет еске кесушілеріміз финалдық жарысқа кіріп, мықты ондықтардың қатарына кірді. Ал жаңа Дидар Хамзамыз 19 жасында олимпиадада өте керемет өнер көрсетіп, олимпиаданың финалистіне жеңіліп отыр. Одан бөлек бокс спортының барлықтарыңыз көрдіңіздер, Қайрат Біржандар, Жайна қарындасымыз өте керемет ойнады. Кішкене енді саясат болды ма біздің спортшыларымыздың? Бокстан бағы жаналмады, бірақ алда Токио олимпиадасы, мен ойлаймын, біздің халқымыздың қолдауының арқасында, елбасымыздың Нұрсұлтан Әбішұлының қолдауының арқасында Токио олимпиадасында облысымыздың спортшылары, еліміздің спортшылары топ жарып, чемпион болып елге оралады деген сенімдемін. Рахмет ағай. Рио олимпиадасының қаһармандары мінген автобуста қала көшелерімен жүріп өтті. Көк туды желбіретіп, қала тұрғындарымен қуанышымен бөлісті. Байрақты сынаққа қатысқан жерлестеріміз Шымкентке бір күнге ғана келіпті. Бүгін олар қайта жолға шығады. Тамыздың 25-ші күні Астанада Бразилияда сынға түскен құрама команданы Ұлттық олимпиада комитеті арнайы марапаттайды екен.